Баршаңызға сәлем. Барлықтарыңыз білетіндеріңіздей 1 февральнан бастап нацфондтан балаларға жыл сайын ақша бөлініп отырады. Енді біз оны қалай қарай аламыз? Оны біз Каспийден қарауға болады. Ол үшін приложениемізге кіреміз және де госуслугиға басамыз. Одан кейін үстіндегі цифровые документы және де үстінде обновить документы деген бар, соны басамыз. Менде уже обновление болған. Менде үстіне список документов обновлен деп шығады. Сіздерде егер обновление болмаса, обновление жүреді. Одан кейін астына қарай өтеміз. Мына жерде начисление из нацфонда дейді, соны басамыз. Мінекей осы жерден сіз бүкіл балаларыңыздың осылай документтерін қанша түсті, қашан түсті, соны көріп отыра аласыздар. Және де бүкіл балаларыңызға, қанша балаларыңыз бар, сол балаларыңызға осылай кіріп, мінекей начисление из нацфонда дейді, қасында new, соны басып қарап отыра аласыздар.